Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай және балаларды қорғау күніне орай бүгінгі спорт Сүлеймен спорт кешенінің тұсауын кесіп отырмыз. Өздеріңіз куәсі болдыңыздар. Енді бұл спорт кешені Сүлеймен бауырымыздың өзінің ойлаған арманы еді. Соны артындағы бауырлары міне жүзеге асырып, міне Құлсары халқына, өзіміздің жерлестерімізге үлкен спорт кешенін сыйға тартып жатырмыз. Осы Құлсары спорт школында дзюдо спортымен айналысамын. Бір 5-6 жылдай болды айналысып кеткеніме. Көптеген жетістіктерге жеттім осыған дейін. Енді үлкен жетістіктер әлі алда деп ойлаймын. Алғысымды айтамын. Бізде бұндай спорт залы тек Құлсарда біреу еді, енді екіншісі салынып жатыр. Енді Құлсарының көптеген балалар осында келіп заниматься ететін болады. Құлсарда спорт балалар көбейетін болады, спортпен айналысатын болады. Енді бұл спорт кешені жас ерекшеліктеріне қарамайды. 500 адам қабылдауға мүмкіндігі бар тәулігіне. Сол себепті есігіміз әрқашанда ашық келем деушілерге. Залдың үлкендігі, биіктігі және жылылығы бәрі маған ұнады. Новый ринг, новый грушалар, барлық условияның бәрі жақсы жасалған. Барлығына рахмет. Шикарный спортивный комплекс. Поздравляю Сүлеймен промоушен. Ибрагим Шаяповича, жителей города Кульсаров с этим замечательным залом. Очень хорошая атмосфера, светлый зал, оборудование, спортинвентарь. Все на высшем уровне, все качественно. Пожелаю этому спорткомплексу дальнейшего развития, чтобы отсюда вышли будущие чемпионы олимпийские, чтобы нашу страну прославили данные спортсмены вот именно с города с Кульсаров. Бұл спорт кешенінде енді күрес түрінің үш түрі бар. Еркін күрес, қазақша күрес, дзюдо. Сосын бокс рингі бар. Одан кейін жа гимнастика, зумба, йога және фитнес залдары бар. Енді ары қарай болашақта осы келесі сатыда тағы да бассейнді іске қосып береміз. Осы спорт кешенінен өзіміздің жаңағы көк туымыз желбіретін жас буындардың өсіп жетілуіне өзім атымнан тілектеспін.